қостанай облысының заречный кентінде нұрлы жер бағдарламасы бойынша салынған үйлер пайдалануға берілді алғашқы он төрт отбасыға баспана кілті салтанатты түрде табысталды олардың оны тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшылары баспаналы болған азаматтардың бәрі жер телімін алуға кезекте тұрғандар нұрлы жер бағдарламасы аясында мемлекет салымшыларға тиесілі 10 сотық жерді беріп қана қоймай сол жер телімінде жеке тұрғын үй салуға да көмектесті көлемі 100 шаршы метрге жететін баспаналар кең жарық әрі жайлы әр шаршы метрдің ең төмен құны жүз он бес мың теңге жыл соңына дейін қостанай облысында тағы алпыс сүй пайдалануға беріледі келесі жылы коттедж қалашығының құрылысы жалғаспақ жоба бойынша бұл аумақта екі жүз жетпіс нысан бой көтереді деп жоспарланып отыр біз өте қуаныштымыз шек жоқ қуанышта әрине облыс басшыларына қала басшыларына аудан басшыларына көптен көп рахмет мұндай үй енді өте жақсы жағдай қуанышымызда шек жоқ төбем былайша айтқанда көкке жетпей